Сәлеметсіздер ме көрермендер. Бүгін сіздерге парадокс деп аталатын қысқаша метражды киноға шоу жасаймын. Бір еркек көзін ашады. Қайда жатыр? Денесі кішкене жарылған. Қарама-қарсыда тағы біреу отыр. Сені өліп қалған десем, неліктен түстің мұнда деседі. Жоғары қараса бір үлкен құдықтың ішінде отқан тәрізді. Біз қайтамыз. Қамалдағы зынданда Дорингхемде. Мен мұнда қалай түстім? Шал білмеймін дейді. Сен ол шақтан болсаң амандасайық десе, еркек қашпалақтап әлі есін жия алмай отыр. Сосын жерде жатқан темір сынықтан жинап, өзімен өзі күле бастайды. Ей, не болды? Енді есіме түсті, мен әйеліме сый жасаймын деп машина мен магазиндер аралап шарбақ орнатпақ болғам. Сол кезде құлап осында түсіп кеткенмін ғой. Бұл менің ауламдағы құдық. Сен менің ауламан қалай тап болын десе, шал балақай, не қоу отысың? Біз үлкен қамалдамыз. Онда аула жоқ деген сәтінде жоғардан үрген иттің даусы шығады. Жігіт, мынау менің итім Спокидің даусы ғой деп айқалай бастайды. Еш жауап жоқ. Сосын жоғары жақтан жартысы түсіп қалған темпешекке өрмелеп шыққысы келеді, бірақ ілінетін еш нәрсе таппайды. Сосын шалға темпешекке ілінуге көмектесші, уайымдама, ауламда жіп бар, соны саған тастап сені де шығарам десе, ол күліп, балам, онда шықсаң тағы үш зындан бар. Сені мұнда алып келгенде есіңде білмегенсің-ау, онда күзетте арбалет ұстаған иттері бар, сарбаздар жүр деп ескертеді. Адам-ау, қумаңыз, ол ит менікі, мен мұнда тұрып жатқаныма 7 жыл болды. Маған сенбесеңіз, жай ғана көмектесіңізші. Сіз шыққыңыз келе ма десе, шал, жоқ, шықпаймын, менің қарным аш, осында өлемін-ау деп айтады. Жігіт тағы да, ендігі аптада әйелім қайтадан келеді. Бұл ауыл, өзіміз шықпасақ ешкім көмектеспейді десе, шал, неге түсінбейсің? Менің қасымда еркекте сен сияқты қашқысы келіп еді, онда ұстап алып, әптен қинап өлтір десе, бұл әзіл немесе пранк па деп сене қоймайды. Сол сәтте жоғарыдан мынандай дауыс шығады. Бұл не? Шал отырып алып, қорыққаннан сыйына бастайды. Еркек енді осында өлеміз бе десе, маған тиіспе деп тағап жібере салады. Аспаннан бұлт жинала бастайды. Жаңбыр құюы мүмкін. Шалдан пайда жоқ деп дуалға назар салып, бір шығып тұрған дөңешті көріп қалып, ұстап көрсе қатты сияқты. Жай мініп, анда тұрған темпешекке қарай қимылай бастайды. Жақындап қалып еді, ескі кірпіштер мүжіліп түсе бастайды. Құлауына сәл қалғанда секіріп, сәт түсіп, темірге асылып үлгереді. Соңғы күшін салып, жоғары шығуға әрекет жасайды. Шал, жоқ, барма деп айқайлайды. Сүрініп қалып, шығып тұрған темірді ұстап алады. Тіптен қолы қанап кетеді. Жігер салып, темпешекке аяғын қояды. Жоғарыдан тағы әйел айқай естіледі. Жоғарға жақындаған мезетте шал, олай жасамаш, айналайын, шығам дегенше саған иттерді жіберіп тірі алмайсың дейді. Ол жақтан иттің даусы естіледі. Шалға көз тастайды. Оның көзінен шықпашы деген сөзді оқса да, батылдықпен құдықтан әрең шығып, күшік алмай жерге құлай кетеді. Ешқандай ит сарбаз жоқ сияқты. Енді еңбектеген сәтінде ақ халаттылар келіп, сайтан алғыр қайда жүрсің деп жар салады. Таң қалған көзбен бір қаланың атын айтады. Кісі құдыққа қарап, мынаған қара деп ішіне көз тастаса, түнекте отырған шалды байқайды. Бұл да осында ма? Докторға барып, бұл екеуін таптық деп хабарлап, жіп ала келіңдер дейді. Анаған қайта келіп, аурухананың барлығы сенелерді азанан бері іздеп жүр деп, ана жақтан топырлап келе жатқан қызметкерлерді көреміз. Доктор құдықты былай ашып кеткен кім? Жылдам жауып, ешқандай пациенттерді аулаға шармаңдар деп бұйрық береді. Еркекке келсе, ол әйел мен шарбақ жайлы қайталай береді. Шал болса, мен азаптайсыздар ма? Сені жоға бөлмеңе жатқызамыз деп алып кетеді. Оларда психиатриялық аурухананың пациенттері жүрген ауламен алып кетеді. Олардың арасындағы әйелдердің біреуі ара арасында қатты айқай шығаратынын байқаймыз. Ал төрт аяқтап тұрған біреуі ит тәрізді үріп тұрады екен. Түсінген шығарсыздар. Достар, осы тәрізді қызық шолулар көргілеріңіз келсе, каналыма тіркеле кетіңіздер.